Аймағымыздағы мәдениет қызметкерлері мен өнер иелеріне облыс әкімінің сыйлығы тапсырылды. Мамырдың 21-і мәдениет саласы мамандары мен өнерпаздардың кәсіби мерекесі. Мейрам қарсаңында 20 номинация бойынша жеңімпаздар анықталып, арнайы сыйлықтар табысталды. Бұл мерекеде мәдениет саласына ерекше еңбек сіңірген және қазақ өнерінің асқақтауына үлес қосқан жандар марапатталды. Ал аймақ басшысының ең басты мамандығына адалдық үшін сыйлығы еліміздің мәдениет қайраткері Сәкен Сейфуллин атында қазақ драма театрының актері Қайрат Кемаловқа тапсырылды. Шара аясында Қайрат Кемалұлы 500 мың теңгенің сертификатын иеленді. Жылда артисі номинациясы бойынша жас номинант Сәкен Сейфуллин атында қазақ драма театрының әртісі Маржан Әнуар марапатталды. Мереке қарсаңында Маржан да 200 мың теңгенің сертификатын алды. Мұндай марапаттар өнер адамдарының шығармашылық ынтасын арттырып, ел алдындағы борышын еселей түседі, дейді номинация иегері. Кез келген өнер адамы ол кісінің өнерін бағалап жатса, ол біз үшін үлкен құрмет. Біз келешекте өзіміздің шабытымыз өнерге деген құлшынысымыз одан ары арта түседі деп ойлаймын. 2006 жылдан басталған марапаттау рәсімі мәдениет қызметкерлерінің еңбегін көтермелеумен қатар материалдық жағынан ынталандыруға бағытталған. Қатысу ережесі бойынша облыс әкімінің сыйлығы 20 номинация бойынша 21 өнерпаз бен мәдениет қызметкеріне табысталды. 22 адам лауреат атанды. Жалпы сыйлыққа 5 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Мәдениет саласының майталмандарын кәсіби мерекелерімен облыс әкімі Ерлан Қошан құттықтады. Қарағанды пайдалы қазбалар емес, талантты адамдар. Пайдалы қазбалар ғана емес, талантты адамдардың индустриясы деп аталуға болады. Осы жерден шыққан қаншама дарынды адамдар бүгінде еліміздің түкпір-түкпірінде ғана емес, шет елдерде де үлкен сахналарда да өнер көрсетіп жүр. Кәсіби мереке қарсаңында сіздерге шығармашылық шабыт, идеялық табыс және жаңа белестер тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет. Арқа өңірінде бай мәдениет пен талантты өнерпаздар тобы қалыптасқан. Олар да еліміздің өнерін әлемдік деңгейге жеткізуге атсалысуда. Сондықтан аймақ басшысы келесі жылдан бастап сыйлық көлемі ұлғаятынын да жеткізді. Жаңабек Наров, Олжас Ғабасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.